Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы ойын программалау ортасында нысандар мен оқиғалардың анимациясын құру. Оқу мақсаты: ойын ортасындағы программалау кезеңінде лого, скретч, нысандар мен оқиғалардың анимациясын құру. Тармақталу және цикл командаларын ойын ортасындағы программалау кезеңінде қолдану. Сабағымыздың мақсаты: оқушыларды скретч программалау ортасында нысандар мен оқиғаларға анимация құру дағдыларын қалыптастыру. Ойын ортасындағы программалау кезеңінде лого, скретч, нысандар мен оқиғалардың анимациясын құруды түсіндіру. Балалар, сендер теледидардан балаларға арналған әртүрлі ертегілер мен мультфильмдер көру барысында компьютерлік ойындарда әр кейіпкерлердің қимыл қозғалысын көріп тамашалап жүрсіңдер, иә? Мұндай қозғалыстың барлығын компьютерлік программалардың көмегімен орындаймыз, яғни анимация жасаймыз. Анимация скретч бағдарламасы арқылы жүзеге асырылады. Скретч бағдарламасында алгоритмнің командалары арқылы жасалынады. Алдымен біз анимация ұғымына тоқталып өтсек, яғни таныссақ, анимация дегеніміз не? Анимация animation нысанның қозғалысы немесе өзгерісін, қозғалыстың әртүрлі кезеңіне сәйкес кескіндер тізбегін экранда жылдамдата көрсету арқылы дене қозғалысы динамикасын экранда бейнелеу тәсілі. Анимация термині латынның anima жан сөзінен шыққан, жандану, тірілу деген мағынаны білдіреді. Анимация құрудың екі жолы бар. Дайын суреттерді қолдану арқылы анимация жасау, яғни классикалық әдіс деп аталады. Классикалық әдіс сурет файлдар арқылы жасалады. Екінші, компьютерлік ойындарды жасау, кадрлық анимациялар деп аталады. Компьютерлік жобаларды анимация элементтерінсіз көрсету, елестету мүмкін емес. Сондықтан скретч программалау ортасының нысандар мен оқиғалардың анимациясын құру мүмкіндігі өте жоғары. Кез келген нысанға қимыл қозғалыс жасап, дыбыс әсерін және мультимедиа мүмкіндіктерін пайдалану арқылы да шығармашылық жобаларды және танымдық ойындарды, анимациялық ертегілерді және мультфильмдерді ойластырып, компьютерлік модельді де құруға болады. Скретч программалау ортасында программалаудың алгоритмі дұрыс құрылмаса, қажетті анимациялық әсерге қол жеткізе алмаймыз. Программалау ортасында кейіпкерлер мен нысандарды әртүрлі бағыттарға түзу сызық немесе шеңбер бойымен қозғалтуымызға болады. Программалау ортасында бірнеше біз мысал қарастырып өтсек болады. Ол үшін біз скретч бағдарламасын іске қосуымыз қажет. Скретч бағдарламасын іске қосамыз. Скретч бағдарламасы іске қосулы. Бірінші мысал: жер шарының қозғалысы, яғни мына жақтағы жер шарын біз қозғалтуымыз қажет. Ол үшін скретч бағдарламасын ашамыз. Кітапхана қорынан жер шарының суретін таңдап алуымыз қажет. Жер шарын таңдап сахнаға орналастырдық. Енді скрипті блоктарымен қажетті программаны енгізуіміз қажет. Ол үшін оқиғалар блогына, яғни событияға кіріп, жалаушаны таңдауымыз қажет. Жалаушаны міндетті түрде таңдауымыз қажет және бірінші тұру қажет. Егер бұл жалауша болмаса, мына жақтағы спрайтымыз, яғни мына жақта тұрған жер шарымыз ешқандай қозғалысқа түспейді. Келесі, шарды 10 қадам қозғалтуымыз қажет. Қозғалыс блогынан, яғни движение блогынан идти 10 шагов блогын таңдаймыз. Келесі, 15 градусқа қарай шеңбер бойымен бұрамыз. Повернуть 15 градус дегенді таңдаймыз. Мына жақтағы жер шарымыз үнемі қозғалыста тұру үшін біз басқару блогынан, яғни үнемі всегда блогын таңдауымыз қажет. Таңдадық. Енді жалаушаны басып көрейік. Мінеки жер шарымыз қозғалысқа түсті. Яғни айналып тұр. Енді осы жер шарымызға біз фон таңдасақ болады. Ол үшін
фон кітапханасына кіреміз. Бұл жерде аспанның фон таңдайық түнгі. Мінекей, аспанда жер шарымыз айналып тұр. Біз осы жер шарын айналу үшін оқиғалар блогынан жалаушан алдық. Бұл міндетті түрде болу қажет. Келесі басқару блогынан үнемі, яғни всегда блогын алдық, және қозғалыс блогынан алдыға 10 қадам және шеңбер бойымен бұрылатын қозғалысты таңдау арқылы мына жер шарын біз қозғалттық. Яғни әр қадам бірінен соң бірі тұр. Осы бірінен соң бірі тұру арқылы біз қандай нәтижеге жетіп тұрмыз. Егер мына блок дұрыс қозғалмайтын болса, яғни құрылмайтын болса, мына жақтағы жер шарымыз дұрыс қозғалмайтын еді. Сондықтан мына жақтағы программаны құру барысында біз мына жақта қателік жібермеуіміз қажет. Келесі екінші мысалымызды қарайық. Жаттығу жасаған қыздың жобасы. Яғни мына жақтағы балеринамызды біз қозғалтуымыз қажет, яғни билетуіміз. Ол үшін скретч бағдарламасына барамыз. Келесі кейіпкерді таңдап сахнаға шығарайық. Яғни балеринамызды сахнаға шығардық. Енді кітапхана қорынан, яғни новый фон деп тұрады мына жақта. Фон кітапхана қорынан біз 3 фон таңдауымыз қажет. Мына жақта келесі енді тағы бір фон таңдауымыз қажет. Фон таңдадық. Енді спрайттың үнемі қозғалту үшін біз костюмға кіріп, қозғалту костюмдерін таңдаймыз. Енді таңдап болдық. Енді скриптті құрамыз. Бірінші оқиғалар блогынан жалаушан. Келесі мына балеринамыз үнемі қозғалыста болу үшін басқару блогынан, яғни управлениеден всегда блогын таңдайық. Келесі қозғалыс блогынан пульт. Яғни қаншалықты біздің балеринамыз қозғалады, секіреді. Пульт. Соны белгілейміз. Келесі следующий костюм. Яғни қозғалысы. Әртүрлі қозғалыс. Ол үшін біз следующий костюмын таңдадық. Келесі сменить фон на следующий фон. Яғни жаңаға 3 фонымыз ауысып тұру үшін осы фонды таңдадық. Сменить фон блогын таңдадық.
Ал енді жалаушаны басып көрейік. Мына жақта балеринамыз әртүрлі сахнада билеп жатыр. Міне, ол үшін біз не істедік? Яғни басқару блогынан, оқиғалар блогынан біз жалаушаны алдық. Басқару блогынан управлениеден әрдайым, яғни всегда блогын алдық. Және қозғалыс блогынан плыть. Біз мына жақтағы балеринаның қозғалуы. Яғни қаншалықты қозғалады секіру блогы, плыть. Келесі костюм. Мынаны жаңа басып көрсеттім. Костюме әртүрлі қозғалысы бар. Костюмді таңдау керек ол үшін. Келесі скрипты. Келесі мына жақта внешность, яғни түр блогынан сменить фон на следующий фон арқылы. Яғни артындағы фонымыз ауысып тұрады. Яғни барлық жерде, әртүрлі жерде билеп жатқан сияқты көрінеді бұл жерде. Фонымыз ауысып тұрады. Үйде осы скретч бағдарламасын қосып, осыны жасап көрсеңдер болады. Келесі сендерге сұрақ балалар. Анимация дегеніміз не? Анимация сөзі қандай мағынаны білдіреді? Не себепті анимация құруда классикалық әдіс жеңілірек болады? Маған осы сұрақтарға жауап жазамыз. Үйге тапсырма. Параграф 25 тақырыпты оқу, 141 бет, 144 бет, 3-5 тапсырмаларды компьютерде орындау. Қош сау болыңдар балалар. Сабақ ұнады деген ойдамын. Келесі кездескенше.